А тараза кем области? Алло, карындас, мана сіздер мен звондаңыздар ғой. Иін сұрап алдыңыздар мен. Я. Ол со қандай не жұмыспен? Мен түсінбей қалдым. Фамилияңыз қалай? Сіздің фамилияңыз қалай? Копеев, Копеев. Утеев? Копеев, К. Копеева, кто просил Копеев? Копеев. Иін, Иін. Ага. Сол жағы маған қазақша айтып беріңдерші. А, қараңыз, сіздің арызыңыз бізге келді. Мәжіліс парламенттан. Иә, мәжіліс парламенті сіздің арызыңызды бізге жіберді. Сол депутат Ермұрат Бапи ғой жіберген. Иә, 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 иә. Сол кісіден бізге келді, иә, сіздің арызыңыз. Енді не істейміз? Енді сол арызды біз қазір өзімізде тіркейміз. Так. Сіздің атыңыздан тіркеу үшін біз системаға кіргіземіз ғой, е-өтініш. Иә, иә. Ол әр заявительдің үйін сұрайды, и номер телефона сұрайды. Вот телефон. Аға, түсіндім. Сосын а үйіңіз жоқ, иә. Содан кейін не болады? Ну, қазір біз сосын қазір әкімге поштаға саламыз, әкім сосын этот отпишет. А, сосын сосын сіздер маған звондап айтасыңдар, иә? Жоқ, звондамаймыз. Сіздің мынау телефоныңыз міне, біз жаздық қой сіздің телефоныңызға, смс келіп отырады енді. А, қазір е-өтініш деген сондай система бар, иә. Аха. Сол оңды, иә, сіз бәрін қадағалап тұрасыз, сізге смс келеді, что сіздің арызыңыз ана кісіге жіберілді жұмысқа деп. Иә, иә, иә. Иә, сосын лақтан жауап бергенде сізге тағы да смс келеді, что мынандай сіздің арызыңызға міне жауап дайын деп. Иә, иә, түсіндім, түсіндім. Иә, иә, соған ейін системаға кіргізу үшін. Енші күтеміз, жақсы хабар күтеміз. Жарайды, жарайды, аха. Аха, рахмет. Аман болсын, аман болсын. Міне жігіттер, көріп асыңдар ғой, мынау акиматтан не келді дейді. Осы өткенде депутат Ермұрат ағамызға бардым ғой, мен Бапин айтам, Астанаға. Ал сол қағазды мына жақта дайындап, мына біздің облыс жаққа жіберген екен. Аппарат Акима облыс дейді. Енді хабар күтеміз жігіттер, енді мен ойлаймын, енді кеше Державинский Кенесары атын өзгертті ғой. Дәл солай да Алла жаса, біз де Петропавлды солай өзгертеміз, Құдай бұйырса дейміз. Сондықтан маған кеше біздің Ермұрат Бапи айтқан да, ереке сен сонда жігіттерді жиналасың ба дейді. Бір 300 адам, 500 адам, мен айттым енді әрине жинаймыз дедім. Енді 1000 подпис жинадым ғой. Ол айтты, сондай бір жиналыс болады деді. Сонда жігіттерге хабар айт. Бәріміз сол уақытын айт, адресін айт. Қай неде болады екен. Ал енді жігіттер сол жағын күтіп отырыңыздар менен. Подписка жасаңыздар. Әр шығарған мен бейнелерімізді енді соны дұрыстап қарап отырыңыздар. Сол мен бір күнде осы маған не хабар келеді ғой. Сағат осында деп мынандай мекен жай осында деп адресін бәрін айтады ғой. Сонда жиналайық жігіттер, отырып қалмайық. Сонда бәріміз жиналайық, сосын бәріміз барып өзің дауысын береміз. Қаланың атын өзгертсін деп мынау. Енді жігіттер айтып тұрмын ғой, ақылды алға салып, бәрі заң бойынша жасау керек. Сондықтан маған енді подписка жасаңыздар, сосын қаржы көмек болса, көмектесіңдер жігіттер, сосын осы бейнемді таратыңыздар. Ал енді жақсы хабар күтейік жігіттер, жақсы хабар күтейік. Кеше енді Кенесары деген өзгертті ғой енді біздің қаламызды деймін. Анауру Державинск деген. Енді ойлаймыз біздің осы қаламызды да Қызылжар деп өзгертеміз, Алла жаса дейміз. Ассалам алейкум, рахматуллахи ва баракат.